Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар студияда мен аяулым көлжігіт. Қазір көретіндеріңіз. Елімізде 19 жылу электр орталығы қызыл аймақта. Тозығы жеткен орталықтарды жөндеуге қанша қаражат қажет. Премьер-министрінің пәрмені сәлден соң. Жамбыл облысында ер адамды бопсалаған күдіктілер ұсталды. Олар жәбірленушіден қанша ақша алып отырған. Бүгін әлемдік бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері Астанада бас қосты. Тұңғыш рет ұйымдастырылған Орталық Азия форумында қандай мәселелер көтерілді? Павлодар облысының Тереңкөл ауылында тұрғын үйлердің бірінен өрт шығып, 64 жастағы ер адам мен оның 6 жасар немересі көз жұмды. Оқиға кеше түнгі 11-лер шамасында болған. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше қызыл жалын қамыстан салынған үйдің 64 шаршы метрін алған. Үйде тағы 3 жасар қыз бала болыпты. Оны өрт сөндіру бригадасы келгенше көршілері құтқарып үлгерген екен. Қазір бүлдіршін ауруханаға жатқызылды. Бала көміртекпен уланып, бетінің бір бөлігін күйік шалған. Шақырту түскен мекен жайға бірден 3 арнайы техника мен жеке құрамның 21 қызметкер жіберілді. Оқиға орнында 1958 және 2006 жылғы 2 адамның мәйті табылды. Өрт түнгі 1:47-де толық өшірілді. Алматыда дәрігер Юрий Шумковтың өліміне қатысты сот ісі жалғасып жатыр. Қылмысқа қатысы бар деген күдікті бұл жолы да сот залына жылжымалы төсекпен жеткізілді. Денсаулығы нашарлап, жүруден қалған ол сот отырысына жатқан күйі қатысты. Бүгін марқұм дәрігердің әріптестері сөз сөйледі. Куәгер ретінде қатысқандардың айтуынша, сотталушы дәрігердің жұмысына шағымданбаған. Ақпан айына дейін ол емін уақытылы алып келді. Екінші ақпан күні Юрий Шумковтың өтінші бойынша оны мен қабылдадым. Үшінші ақпан күні науқаспен зерттеу жүргіздік. Сараптама нәтижесінде эрозия жарасы бар екенін анықтадым. Кейіннен Юрий Шумковтың жеке қабылдауында болды. Еске салайық, Алматыда 4-ші ақпан күні емделуші өз дәрігерін аңшы мылтығымен 6 өлтірген болатын. Қандығылмыс таңғы уақытта көлік тұрағында болған. Юрий Шумковты атқан соң күдікті жол бойында тұрған көлікке мылтығымен мініп оқиға орнынан ізін суытқан. Полицейлер оны 1 сағатқа жетпей ұстады. 22-ші қараша күні болған сот отырысына марқұм дәрігер Юрий Шумковтың әйелі келіп, өтемақы ретінде 105 миллион теңге сұраған еді. Жамбыл облысында ер адамды бопсалаған күдіктілер ұсталды. Олар 26 жастағы азаматты қорқытып, апта сайын 300 мың теңге көлемінде ақша алып отырған. Сондай-ақ ақпаратты жарияламау үшін жәбірленушіден бұған дейін жалпы 2 миллион теңге талап етіпті. Қазір 28 және 29 жастағы қос күдіктіге қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Айта кетейік, олар бұған дейін де қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Қазақстанда тозығы жеткен жылу электр орталықтарын жөндеу үшін 182 миллиард теңге қажет. Энергетика министрі Болат Ақшолақовтың айтуынша, бұл алдын ала есептелген болжамды сома. Ведомство басшысы елде 19 жылу электр орталығы қызыл аймақта деді. Ал премьер-министр Әлихан Смайылов әкімдіктер жалған ақпарат таратуының кесірінен жылу орталықтарында апат болып жатыр деп сынады. Толығырақ Өмір Серікбекұлы айтады. Энергетика министрі Болат Ақшолақов еліміздегі 37 жылу электр орталығының техникалық жай-күйіне талдау жүргізіліп, нәтижесінде 19 жылу электр орталығы қызыл аймақта тұрғанын мәлімдеді. Оларды күрделі жөндеуден өткізу үшін 182 миллиард теңге қажет, деді министр. Жабдықтың тозуы, оның орташа көрсеткіші 66% құрайды. Бұл ретте Орал, Степногорск, Тараз, Қызылорда, Кеңтау қалаларында тозуы 80%-ден асады. Екінші, технологиялық бұзушылықтар саны талдауға сәйкес 2021 жылдың қорытындысы бойынша электростанцияларында авариялық ажартулар 2020 жылмен салыстырғанда 5%-ға өскені анықталды. Премьер-министр Әлихан Смайылов тексеру жұмыстарын еш бұрмалаусыз сапалы жүргізіп, келесі жылдың көктеміне дейін аяқтауды тапсырды. Екібастұзда басталған апат бірнеше қалаларда болып, саланың әбден тозығы жеткенін көрсетті деген премьер күзде әкімдіктердің жалған ақпарат бергенін айтып сынғалды. Ол қыркүйекте үкіметте есеп берген жергілікті билік жылу маусымына сақадай саймыз деген еді, бірақ олай болмай шықты деді. Енді келесі жылдан бастап жылу желілерін жөндеу бойынша ауқымды бағдарлама басталады. Бірінші кезекте тозу деңгейі 70%-ден асып кеткен жылу желілері ауыстырылады. Мұндай желілер 1600 километр.
Екінші кезеңде 4000 километрге жуық желі жаңартылады. Бұл өте ауқымды жұмыс, әрі көп қаражатты талап етеді. Осылайша, Әлихан Смайылов жылу желілерін реконструкциялау бойынша қажетті құжаттарды әзірлеу жұмысын бірінші жарты жылдықта аяқтау қажет екенін айтады. Жылу желілерін жаңарту үшін нысаналы трансферт бөлінуі мүмкін. Ал Қазақстанда атом электр станциясын салатын технология келесі жылы таңдалады екен. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Алматы телеарнасы, Астана. Бүгін әлемдік бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері Астанада бас қосты. Тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған Орталық Азия форумына жүзден аса спикер арнайы шақыртылған. Ақпараттық алаңда олар медианы дамытудың өзекті мәселелерін талқылап, ортақ медиа кеңістік құру идеясын сарапқа салатын болады. Екі күнге жалғасатын айтулы жиынның алғашқы күнінде қандай тақырып қаузалды, кімдер пікір білдірді? Тақырыпты форумға қатысқан әріптесім Кәмшат Мұхамеджан жалғастырады. Орталық Азия медиа форумы басқалада бүгін сөзін сараптап, салмақтап, ой тастай білетін жүзден аса бақ өкілі бас қосты. Жиынның алғашқы күнінде түрлі секцияға бөлінген 8 шара өткізіледі. Бейбітшілік этикасы, балаларға арналған телевизиялық контент, фейк және ақпараттық қауіпсіздік сынды тақырыптар талқыланады. Форумның Орталық Азияда ортақ медиа кеңістік құрудағы маңызы айрықша деді. Алғашқы сөз алған Ерлан Қарин. Біз жаһандану дәуірінде өңірлік ақпараттық кеңістікпен шектеліп қалмауымыз керек. Бірлескен медиа өнімдер жасап, ортақ құндылықтарды халықаралық деңгейде дәріптеу аса маңызды. Сол арқылы Орталық Азия елдерінің жасампаз идеялары мен жарқын істерін жер жүзіне танытамыз. Форумға Түркияның 11-ші президенті Абдолла Гүл, Моңғолияның 3-ші президенті Намбарын Энх Баяр да арнайы шақыртылған. Түркия елінің экс-президенті медианың қазіргі қоғамдағы рөлі маңызды екенін айтты. Жаңа дәуірде ішкі және халықаралық мәселелерді дұрыс шешу қажет. Ол үшін неғұрлым ашық есеп беретін, ынтымақтастыққа бейім және жаһандық деңгейде икемді болуы қажет. Барлығының шеңберінде медиа біліктің үлкен қайнар көзі ретінде қарастырылу керек. Өйткені ақпараттық дәуірде соңғы цифрлық трансформацияларды ескере отырып, бізде кез келген ақпаратқа қол жеткізуге мүмкіндік бар. Орталық Азия форумы ертеңде жалғасады. Осы алаңда танымал әнші Димаш Құдайберген мен әлемдік пизуандай жобасының авторы Джереми Гилли арнайы сессия өткізеді деп күтіліп отыр. Кәмшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана. Қазақстан биыл альпинизмнен әлем чемпионатында бірінші орынды еленді. Халықаралық спорттық альпинизм федерациясы жылды қорытынды жасап, биікке көтерілу бойынша қазақстандық команданы үздік деп таныған. Құрамында Роман Шестернин, Леонид Крупа, Зәкіржан Әбдіраймов пен Станислав Лайнапула секілді альпинистері бар қазақстандық топ верні шыңына бірінші болып көтерілген. Алматы мен Қазан қалалары туризмді дамыту жөніндегі ынтымақтастық туралы келісімге қол қойды. Енді бұл құжаттың аясында екі шаһар арасындағы туристік ағын көбейіп, қызмет көрсету сапасы артпақ. Қазаннан келген делегация Алматының Татарстан үшін тартымды екенін, әрі мәдениет-этнографиялық тау шаңғысы туризмін, сондай-ақ отбасылық демалысты дамытудағы мүмкіндіктері мол екенін атап өтті. Жалпы биыл қаламызға 270 мыңнан аса шетел азаматы саяхат жасаған. Туристер ағынын жылына 1 миллионға дейін көбейтті. Жоспарланып отыр. Бүгін Алматыда Жамбыл Тобаяқов атындағы зертханалық дәрісхана ашылды. Аудитория өзі ұзақ жылдар бойы еңбек еткен энергетика және байланыс университетінің ғарыштық инженерия кафедрасынан ашылды. Салтанатты шараға оның отбасы, достары және көзін көрген әріптестері жиналды. Оқу бөлмесі соңғы технологиялармен Жамбыл Ошақбайұлының өмірі мен қызметінен хабар беретін стендтермен жабдықталған. Ғалым профессор 1975 жылы осы институтта физика факультетінің негізін қалап, оны 10 жыл бойы басқарған. Ал 1994 жылдан бастап өмірінің соңына дейін проректор қызметін атқарды. Университеттің институттың басқасында құрды. Қазір үлкен институт бүкіл одаққа, бүкіл әлемде тараған. Талай шәкірттері бар. Соның физикасын, кафедрасын меңгерушісі болды. Одан осы институт проректор болды. Еңбегі үлкен енді ол кісінің. Физикада, астрономияда істеді. Мына тұңғыш плазма физикасының осы кісілер құрған.
Жамбыл Тобаяков педагог ретінде физика және энергетика саласында көптеген ізбасар тәрбиелеп, ғылымның өркендеуіне үлес қосқан. Ғалымның 100-ден астам ғылыми еңбегі, ондаған кітабы, монографиясы мен сөздігі бар. Академиктің атында Алматы қаласында көше және Алматы облысы Кербұлақ ауылында мектеп бар. Артында көп із қалдырған, ғылымда да, қарым-қатынаста да, ұстаздықта да көп із қалдырған. Өте ардақты азамат еді. Жылуыз шашқан адам. Бір адамды ренжетпеген, біреуге қабақ көрсетпеген. Кім болса соған бір жақсы сөз айтқысы кеп, біреулерге көмектескісі кеп, сөйтіп өмірін солай өткізіп тынымсыз адам болатын. Соның арқасында міне, бүгін қайтыс болғанына қарап отсақ 25 жылдай болған екен, әлі жүрегімізде сақтаулы. Құрметті көрермен, әзірге осы. Толығырақ кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтардан көріңіздер.